Бүгін қазақ жұрты дарабоз жазушы Қабдеш Жұмаділовтен айырылып қалды. Тарихты қаламмен бейінделіп, ұлт тағдырын шығармаларына арқау еткен әдебиет ақсақалы санаулы күннен соң 85-ке толар еді. Ғазиз ғұмырында ел ғамына елеңдеп, соңына өшпес мұра қалдырған заңғар жазушы өзі сүйген қазағының көңілінен өшпек емес. Қабдеш Жұмаділов Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың иегері. 10 роман, 21 повесть, 70-ден астам әңгіме жазған. Соңғы көш, Көкей есті, Атамекен, Дарабоз атты романдары ел ішіне кең тараған. Шығармалары орыс, украин, беларусь, өзбек, ұйғыр, қырғыз тілдерінде жарық көрген. Романдарының басты тақырыбы қазақ елінің тарихы. Қаламгер 1962 жылы Атамекенге оралған Қытай қазақтарының көшін бастап келген. Халықтың арасында ұйымдастыру жұмысын жасайды. Хрущевке хат жазады, партия орталық комитетіне хат жазады, көшірмесін Қазақстан ЦК-ның бастығы Қонаев қажы береді. Сөйтіп болғысы Қазақтың 200 мың, кейде 370 мың деп айтып жүр. 370 мың адам қайтып Қазақстанға оралған ұлы көшті бастайды. Жазушының ғұмырындағы бұл елеулі өзгеріс оның әдебиет майданында даралануына да әсерін тигізбей қоймады. Ұстазы Мұхтар Әуезовте жазушы боламын деген адамға Құдай өзі осындай кедергілер береді. Мүмкін ол жаққа өмір баяныңды байытайын деп бара жатқан шығарсың. Бастысы сен жасыма деген екен. Ары бері өткен көш біздің ауылдың тұсынан жаяулап өтіп жүреді. Қыз келіндер бәрі. Ол бұрын көшпенділердің салты бойынша. Міне осындай шаңырақта дүниеге келдік. Соның кейін біздің қайсық және бір ешкім бізге айтпаса да, тапсырмаса да, біз жақсы болуымыз керек. Біз сол ел ардақтаған, ел күткен деңгейде болуымыз керек деген бұрығым басымызда болды әрқашан. Осындай оймен өскен ұл ұлттық рухтың жалаугері болды. Романист жазушыны дүйімел қазақ әдебиетінің қабанбайы атады. Арттағы ел алдағы ұрпақ қамшысына аттан түспеген нар азаматтың қазасы да көпке оңай тиген жоқ. Біз студентке бала кезімізден оқып өстік ол кісінің шығармаларын. Қазақстан жазушылар одағының алдында тұңғыш рет көргенімізде кең маңдайы жазық осындай ағамызды көріп Мұхтар Омарханұлы Әуезовті көргендей болып едік. Мұхаңнан кейінгі маңдайы жазық жазушымыз еді біздің. Ағамыздың дүниеден өткеніне өте қайғырып тұрмыз. Бүкіл қазақ еліне қайғырып көңіл айтамыз. Жарқын бейнесі біздің жүрегімізді әр уақытта сақталады. Халықтың жазушысы өмірден өтіп отырған кезде біз халыққа көңіл айтуымыз керек деп есептеймін. Мұлық жарықты сөз береді. Мақсатқа жетіп олар да өтті өмірден. Өзекті жанда бір өлім, тек сайтан ғана өлмеген. Сол азаматтық өмірінде көп таудай шығармалар қалдырып, о дүниеге аттанды да кетті. Жатқан жерің жайлы болсын. Қабдеш Жұмаділов өзін бақытты адам, бақытты жазушы санады. Расында оның шығармалары өз айтпақшы заман елемеген, заманға күйлемеген, банкротқа шырамаған туындылар. Солай болып қалада бермек.